Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Эфирде Асар әлеуметтік қайырымдылық жобасының кезекті шығарылымы және оның жүргізушісі мен Айжан Ақтаева. Жаңа жыл ғажайыпқа, үміт пен сыйлықтарға толы уақыт. Баршаға мереке сыйлау мақсатында қайырымдылық қорлары түрлі акциялар мен марафондар өткізуде. Солардың бірі «Біз біргеміз» «Мы вместе» қоры 17 желтоқсанда жаңа жылдық марафон өткізген болатын. Қайырымды жандар балаларға арналған жаңа жылдық шыршаны ұйымдастырып қана қоймай, денсаулығына байланысты келе алмаған бүлдіршіндердің үйіне барып, жаңа жылмен құттықтап сыйлықтарын табыс етті. Жүздеген сыйлықтар өз иелерін тапты. Назарларыңызға жағымды көңіл күй мен жарқын әсерге толы оқиға орнынан түсірілген шағын бейнероликті ұсынамыз. Ну давай, обними-ка ты меня. Молодец, ой-ой-ой-ой. Көкшетауда кішкентай бүлдіршін Гайер Богданның емделуіне қаражат жинау үшін кезекті қайырымдылық шарасы ұйымдастырылды. Баланың екі көзінде де көру жүйкесінің туа біткен атрофиясы бар. Жақында ғана Богданға кезекті екінші ота жасалды. Қуаныш Қорай ота сәтті өткен. Бұл туралы оның анасы Инстаграм желісінде бөлісті. Келесі ота ағымдағы жылдың 24 маусымына белгіленіп отыр. Оған 800 мың теңге қаражат керек. Бұл сома отбасыға ауырлық етіп отыр. Сондықтан да Богданның анасы өздеріңізден көмек сұрайды. Маған сіздерден көмек сұраған ыңғайсыз, бірақ менің басқа амалым жоқ. Өйткені бұл кішкентай періштемнің тағдырына тікелей байланысты, дейді ол. Сол себепті құрметті телекөрермен, көмек көрсетуден тысқары қалмаңыз. Ал біз назарларыңызға біреудің тағдырына бей-жай қарамайтын, ақмолалықтардың жақында ғана өткен Богданның отасына қажет қаражат жинауға көмектескен бейнематериалды ұсынамыз. Ерекше балға қатысушылардың бірі тұр. Здравствуйте, как ваше настроение? Здравствуйте, отлично. Настрой отличный. То же самое. Как подготовка? Ну, было трудно, репетиции практически каждый день были. Репетировали долго очень. Вот. А еще такой вопрос. Вы впервые участвуете в таком мероприятии? Да, я да. Она впервые, я нет. Нет, не впервые. Хорошо, тогда желаем вам удачи. Құрметті көрермендер, айтулы кештің куәсі болуды әрі қарай жалғастырамыз.
қазір менің жанымда осында ерекше кештің ұйымдастырушыларының бірі, Dream қоғамдық қорының жетекшілерінің бірі Дильназ Алимсара тұр. Дильназ, қайырлы кеш, көңіліңіз қалай? Сәлеметсіз бе? Настроение волнительное, но очень прекрасное, потому что мы делаем добро, делаем благо, а это всегда так волнительно, неожиданно немножко. То, что столько людей пришло поддержать нас, столько людей пришло сделать добро для ГАЭР Богдана, я считаю, что это хорошо. Осы шараға кімдер қатысып отыр және нешінші рет ұйымдастырылып отыр? Вообще наша организация впервые устраивает подобные мероприятия, так как это считается одной из самых крупных мероприятий нашего города. И тут участвует лишь организация ОВС Dream, Вожатский союз, получается. Также нам помогали наши читавские организации, такие как Шталминводы, Гормонзавод, Назарбаев интеллектуальная школа и многие другие. Дәл қазір осы кеш қалай жүзеге асады, қалай өрбейді? Сейчас у нас идет фуршет и живая музыка. После фуршета начинается шоу-программа с лучшими ведущими города, шоу-программа и, конечно же, конкурсы с сертификатами. Жақсы, көп рахмет, онда сізге асады. Ал біз айтулы кештің куәсі болуды әрі қарай жалғастырамыз. Жаңа жыл жақсылық жасайтын кезен. Жақсылық жасасаңыз, ол жақсылығыңыз міндетті түрде өзіңізге қайтып келеді. Өкінішке орай, әзірге барлық балалардың арманы орындалған жоқ. Құрметті телекөрермендер, баршаңызды келіп жеткен жаңа жыл мерекесімен құттықтаймыз. Жаңа жыл мейірімге толы болсын дейміз. Жақсы істер мен жағымды жаңалықтар көп болсын. Жақсылық жасаңыздар. Бізбен бірге жақсылық жасауға асығыңыздар.